Ескендір. Осы жұрт Ескендірді білем екен. Македония шаһары оған мекен. Филипп патша баласы ер көңілді, мақтан сүйгіш қызған шақ адам екен. Филипп өлді, Ескендір патша болды. Жасы әрең 21-ге толды. Өз жұрты аз көрініп көршілерге көз алартып қарады, оңды солды. Сұмдықпен ғаскер жиып қаруланды, жақын жерге жау болды тұраттанды. Көп елді күтінбеген қырды жойды, ханды өлтіріп қаласын тартып алды. Жазасыз жақын жердің бәрін шапты, дарияның суындай қандар ақты. Шапқан елдің бәрінде бодан қылып, өкіметін қолына тартып апты. Ескендір елді алмаған қан қоймады, алған сайын көңілі бір тоймады. Араны барған сайын қатташылып, жердің жүзін алуға ой ойлады. Хан шер, қаһарлы хан ашуы көп, атағынан қорқады, жұрт қайғы жеп. Сол күнде қошеметші айтады екен, ханның ханы, патшаның патшасы деп. Атағы талай жерге оның жетті, жердің жүзін алуға талап етті. Есепсіз әскер ертіп, жарақтанып, есткен елдеріне жүріп кетті. Алдынан шыға алмады ешкім мұның, бәрінді алды қорқытты жолдағының. Жан шықпады алдынан тоқтау жоқ, жер жүзін жеке билеп алмақшының. Жүре-жүре бір елсіз шөлге түсті, алып жүрген суының бәрін ішті. Адам, хайуан бәрі де бірдей шөлдеп, басына Құдай салды қиын істі. Сандалды, сар далада су таба алмай, шөлдеген жұрт қайтеді бос қамалмай. Қызметкердің бәрінде өлтірмекші болыпты шөлдегенге шыдай алмай. Мысалы, астындағы ат одақ ұшты. Ескендір де атының жалын құшты. Жалтырап сәуле берген бір нәрсеге патшаның ат үстінде көзі түсті. Барса, бір сылдыр қаққан мөлдір бұлақ, таспадай бейне арықтан шыққан құлап, түсе сала Ескендір басты қойды, ішсе суы өзгеше тәтті тымақ. Кепкен балық келтіртті сонда тұрып, сол суға балықталды бір жудырып. Иісі дәм өзгеше болып кетті, таң қалды мұның бәрін суға жорып. Ескендір қолын айтты, бұл неткен су? Бәріңді шеп бұл суға бетіңді жу. Бір бай елден осы су шыққан шығар, өрлеп барып үстіне тігелік ту. Бұл салқын тәтті суға қаныңыздар, шақ келер маған жан жоқ наныңыздар. Менен қалмай бұл суды шапшаң өрлеп, талқан қылып шақарын алыңыздар.